Биыл қазақ журналистикасының қаранары Мұрқи Исаевтың туғанына 90 жыл. Осыған орай сыр бойлық жас ақындардың басын қосқан жыр мүшәйрасы дүбірлеп өтті. Облыс орталығында ұйымдастырылған сөз бәйгесінде ақындар арда азаматтың мол мұрасын өткір өлеңге арқау етті. Қазақтың мәрт мінезді майталманы Мұрқы Исаев. Бұл қарымды қаламгерге көптің берген бағасы. Журналистиканың қаранары расында да мәрт мінезімен өзіндік өрнегімен дараланды. Еңбек жолын қарапайым жұмысшы болып бастап, ел алдында сөз ұстаған майталман маманға дейін жетті. Сөйте жүріп, қарапайымдылық қырынан тайқымаған аңыз қылып айтады көз көргендер. Барлық журналистердің айтуға батыл жетпейтін, тілі жетпейтін, жүрегі дауаламайтын, ең қажет деген ақиқат деген нәрсені материалды жазатын, сөзде әділдік орнаған уақыт деп белгіленген сол уақыттың өзінде әділдік үшін, ақиқат үшін айқасқан адам тұғын. Ол кісі ең шаршамай, талмай еңбек қорты. Ақиқат жолында айқасқан, ақиқат жолында шаршамаған, маңдай тер төккен елдің біртуар ұлы. Мен әкемді тек жақсы жағынан көрдім. Ол кезде кішкентай кезімде онша мән бермейтін едік қой, қазір мына жасымыз келген сайын ойлансақ, оның әр істеген ісі, әр қимылы, әр айтқан сөзінің барлығы өнеге екен. Мен кейде таң қалатынмын, бізді 8-ден тұрғызып, 6-тан тұрғызып жұмысқа салатын тұғын, сонда кейін ойланатын тұғынмен. Неге соны сабақтан келгеннен кейін түстен кейін неге істетпейді деп. Соның бәрін қазір ойланып отырсам, оның барлығы тәрбие екен ғой, еңбекке тәрбиелеген екен. Міне осылай ұрпағын ұлағатқа ұйыстырып, шығармашылығының шырағын жаққан қағылез қаламгерді жырлауға облыстың әр бөлігінен жас ақындар топқа қосылды. Талапкерлер әуелі туған жер төңірегіндегі өлеңдерін ортаға салса, шешуші кезеңде мәрт мінезді майталман Мұрқы Исаевтың болмысын жырға қосты. Мұрқы атам қазағымның қаймағысың, ұрпаққа үлгі болар айғағысың, сіз деген ешкімнен де кем түспейтін қазағымның көгіндегі байрағысың. Келер ұрпақ айтатындай таңғылып, атсын әргез арайланып таңгүліп, жүз шайырдың мекенінен шығыпсың, сірелінде атың қалар мәңгілік. Менің мырқым сенің қырқың, бұл баспасөздің беделдісі Ұзақ Бағаевтың Мұрқы Исаев туралы толғама. Кәсіби шеберлік пайым парасатына берілген нақ баға. Сондықтан оның шығармашылығымен ұштасқан адами қасиеттері қаламды қару еткен әрбір жасқа үлгі. Мұрқы Исаев әділін турасын айтатын қаламгерлердің бірі болған. Енді бұл кісінің мүшәйрасына дайындық жолын, дайындық барысында осы өмірін, шығармашылығын зерттеп, ол кісінің көптеген құнды деректермен танысып жатырмыз. Жалпы аймақтың тыныс тіршілігін сол кездегі ол кісінің сыншылық қырын танып біліп жатырмыз енді. Талаптың мініп тұлпарын, тасқияға өрлеген ақындардың сөз барымтасында шиелік жас ақын Шыңғыс Құдайберген үшінші орынды иеленді. Жүлделі екінші орын сырдариялық актері Ибрагимұлына бұйырса, өзгеше өлеңмен дараланған Ұлықбек Бегұзақұлы бірінші орынды еншіледі. Кіл жүйріктер топқа түскен додада Қазалы ауданынан келген Ақжол Түменбай бас жүлдеге лайық деп танылды. Ол кісінің бірден бір бағалайтын қасиеті шыншылдығы. Және ешқашан азаматтық, адамдық позициясынан ауытқымағандығы мені шынымен таңғалдырды. Ол бірегей тұлға. Бұндай бірегей тұлғаларға біздің сыр бойы, сыр қойнауы өте бай. Осылайша болмысы бөлек тұлғамен өрісті өлкені жырға қосқан жас ақындар ел алғысына бөленіп, көрерменнің ыстық ықыласына ие болды. Елдес Әбілда, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.